Жасыл көпір мен жасыл экономикаға бет алу. Осы экологиялық тазалықтың негізгі сипаттамалары, шетелдердің тәжірибесі және басқа да көкейтесті мәселелер 6-шы Астана экономикалық форум аясында Қазақстан ұлттық арнасы ұйымдастырған G-Global және жасыл экономика атты телепікірсайыстың негізгі тақырыбы болды. Пікірталасқа Европа Microsoft корпорациясының төрағасы Ян Мюльфайт, Heritage қорының жетекші сарапшысы Ариэль Куэн, Италияның бұрынғы премьер-министрі Романо Проди, ал Қазақстандық тараптан экономикалық зерттеулер институтының президенті Арыстан Есентүгелов, қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Каппаров және Қазақстанның жасыл экономикасын қолдау коалициясының басқарма төрайымы Салтанат Рахымбекова қатысты. Теледебаттың толық нұсқасын 26 мамыр жексенбі күні сағат 17-те біздің арнадан көре аласыздар.